Дін қызметкерлерінің әлеуметтік жағдайын жақсарту үшін түрлі қорлардан қаржы бөлінеді және арнайы гранттар тағайындалады. Имамдардың лауазымдық міндеттері айқындалып, діни жоралғылардың тізімі әзірленді. Бүгін елордада өткен 3-ші республикалық имамдар форумында осы және өзге де құндылықтарды қамтыған құжаттар қабылданды. Бұл жалғанда адам баласы үшін құндылық көп. Оның ішінде рухани құндылықтардың орны бөлек. Себебі ол қоғам бірлігінің негізі. Оны бұзып алған соң орнын толтыру қиын. Кей жағдайларда мүмкін болмай қалады. Имамдар форумында оған жол бермеу мәселесі ортаға салынды. Шараның өзектілігін ескеріп, мемлекет басшысының өзі қатысушыларға құттықтауын жолдапты. Оны Қазақстан президенті әкімшілігінің басшысы Ерлан Қошанов оқып берді. Қазақстан халқының тұтастығын сақтап, ұлттық болмысымызды айшықтау бәрімізге де ортақ парыз. Бұл жиын Қазақстан мұсылмандары діни басқармасының жұмысына және еліміздегі дін өкілдерінің рухани бастамаларына тың серпін береді деп сенемін. Форум жұмысына сәттілік тілеймін. Қазақстан Республикасының президенті Қасым Жомарт Тоқаев. Форум несімен маңызды? Қазақстан халқының 70% мұсылман, десе де сабырлық танытпай ажырасушылар. Қылмыстың кей түрі көбейіп, бір діни дәстүрді әр өңір өзінше атқару белең алып барады. Уағыздың барлығы мынау қазіргі заманның талабына сай болу керек. Ең негізгісі, біз мынау арамызға іріткі салатын адамдардан аулақ болуымыз керек. Солардың айтып атқан сөздерін мына жастарға біз түсіндіруіміз керек. Олар не үшін іріткі салып атқан? Елдің дамуымен адамдардың көзқарасы, оларды адасушылыққа ұрындыратын ақпарат көбейді. Дұрыс пен бұрысты қалай ажыратамыз? Азаматтар сұранысына сай қызмет ұйымдастыра білуіміз маңызды. Жеке азаматтардың сұрақтарын ашық әрі жылдам шешу мақсатында муфтидің виртуалды қабылдау бөлімі ашуды ұсынамыз. Бұл азаматтарға әртүрлі деструктивті көзкөрісті теріс мәлімет емес, діни басқармадан тексерілген дұрыс ақпарат алуына мүмкіндік береді. Бұл бастаманы жүзеге асыруға біз дін министрлік тарапынан жәрдем көрсете аламыз. Форум аясында Қазақстан мұсылмандарының рухани тұғырнамасы болатын діни рәсімдер, имамдардың лауазымдық міндеттері, лауазымдар тізімі атты бірқатар маңызды құжаттар қабылданды. Қысқаша айтқанда, онда туғаннан бастап о дүниеге өткенге дейінгі барлық негізгі жоралғылардың тізімі қамтылған. Оны қағаз бетіне түсіру муфтият жұмысына, жалпы қоғамға жаңадан тың серпін береді деп күтілуде. Адамның өмір салты жиі құбылған заманда рухани құндылықтар аса маңызды. Ізгілікке негізделмеген кез келген бастамалар ол баянсыз, яғни болашақсыз болады. Сондықтан да мақсатымыз сол біздің рухани құндылықтарымызды, ойларымыз бен ұсыныстарымызды ортаға салып, бұдан былайғы уақытта осы дін қызметкерлері осы қабылданған құжаттардың аясында қоғамда жастар тәрбиесінде имандылық саласында осы бағытта жұмыс жасайтын боламыз. Айта кетейік, елімізде мұндай құжат алғаш рет қабылданып, қолданысқа енгізілгелі отыр. Бұл діни ұғымдар рәсімдер мен міндеттерді жалпы ұғыну және түсіндіру қажеттілігінен туындаған. Ердәулет Байдулаев, Аян Сәрсенбаев, қорытынды жаңалықтар.